қымбат машина көрсете бересін, дизлайк саған. Low battery warning. Бля, жаңа видео қайда? Critically low battery. Технология адам өмірінің айнасы. Таңертең бізді оятатын, тамақ әзірлейтін, тіпті жұмысқа апаратын техника. Ал 2017 жылы Huawei компаниясының инженері Чжен Цзяцзе өз жасаған роботпен отау құрды. Ал керек болса. Уф, тоққа тықтым ғой. Түнде жатарда қорқуым. Қуатталуға қойдым ба, жоқ па деп. Сіздер жақсы көретін BMW кезекті рет шолуда. Бұл нағыз неміс. BMW неміс сұрайсыздар ғой. Көрсетші, көрсетші деп. Смарт кілтпен алдыңғы багажды ашам. Ассалаумағалейкум баршаға. Колеса KZ байланыста. Мына кішкентай ботақанның атауы BMW i3. Бұл Қазақстанда ресми түрде сатылатын электромобиль. Эргономикасы тамаша, сыртынан кіп-кішкентай болып көрінетін машина, ішінде кең екен. Батареясы не дейді? Аха, 90 шақырым жүріп өтуге жеткілікті, біраз қуатталыпты. Кеттік ендеше, Макс қазір клип басталады ғой. Сол кезде ана әнді қойып жүрші, ауына у-у деген. Қандай, қандай? Ауына у-у-у дейді ғой. Соны. Жарай. Арайла батар таңды күтетін ақниет қазағым ұйықтаудан қорқатын болды. Таң шапағатымен қуаныштың орнына жақындар туралы суық хабар естуден жүрексінеміз. Індет талай кісінің көз жасын төкті. Бұл ойыншық емес. Денсаулыққа қарап аурудан сақтаныңыздар. Аман болсақ көбінің маскасы шешіледі. Біздің де, олардың да. Көліктің бойында 170 аттың күші бар. 73 секундта 100-ге дейін жылдамдық алады. i3-ке 22 кВт-сағаттық литий-ионды батарея қондырылған, кейін оның электросиымдылығы 42-ге жеткізілді. Бізде 22 кВт-сағаттық нұсқасы. Бір рет қуаттап алған соң қалада 1-2 күн жүруге жетеді. Айтпақшы, қуатталуы 2-3 сағат уақыт алады. Тұрақты тоқпен жұмыс істейтін DC суперчарджері батареяны 30 минутта 80%-ға жеткізеді. Ал мынау мега сауда орталығындағы AC станциясы. Бұл ұзағырақ қуаттайды. Дегенмен үйіңізде мұндай қондырғы болса, кешке көлікті телефонмен қатар тоққа тыққанда таңертең дайын болады. Енді билік басындағыларға айтарым. Мынандай қаптатсаңдаршы, утилизация қанша ақша төлеп жатырмыз. Жасыл ел, жасыл экономика деп өтірік ұрандай бермей, осындай станциялардың елімізде көп болуына үлес қосыңыздар. Өтініш. Бір қызықты айтайын, машинаның алдында мотор болмағандықтан оған ауа сүзгіші де керек емес. Дизайнерлер BMW-ның әйгілі танауын i3-ке копипастай салған. Артқы жағда қызық, шамдары 5-ші есікке интеграцияланған. Стоп сигналдары әдемі жанады. Және тежеуішті баспасаңыз да жанады. Қалайша? Машина жүріп бар жатқан кезде көлік жүргізушісі газ педалінен аяқты тартқан кезде көлік кинетика энергиясын пайдаланып, бойына қуат жинайды. Модель 2016 жылы шыққанына қарамастан шөпке жақын инженерлер мен дизайнерлердің арқасында әлі де футуристик көрінеді. Мына түсініксіз сызықтар көлікті көптің арасында ерекшелейді.
барлық есіктер жабық кезде артқысын бөлек ашу мүмкін емес. Сол үшін алдыңғыны ашамыз да. Нерде тұтқа бар, сон тартамыз. Айтпақша, алдың есіктері жақтаусыз. Қараңыздар, Subaru-дағы сияқты. Артқы есігі FJ Cruiser немесе Mazda RX 8-дік сияқты жабылады. Егер сіздің клаустрофобияңыз болса, артта отыруға кеңес бермеймін. Өзіңіз есікті ашып, терезені түсіре алмайсыз, бірақ төбеде орын жетеді, ал ең бастысы балалар үшін қауіпсіз. Машинаның ішінде минимализм, мультимедиа, джойстиктің көмегімен басқарылады. Климат бақылау блогы ортада, селектор тұтқасы кішкентай. Бірақ бұл минимализм менің жыныма тиеді. Өйткені көлік 50 мың доллар тұрады, е? Мульти руль қайда, шынтақ тірегіш қайда, мына орындықтар неге электр жетегінсіз, етіп отырасың ба? Ұрбаң-ұрбаң етіп, ұят қо? Трансмиссияның селекторы рөлдің жанында өзі бір түрлі көрінгенмен жұмыс істеу принципі тамаша. Интуицияның құдіретімен кез келген адам дыға салалады. Меке, керек десеңіз эрға қоямыз, ол үшін артқа мынан екі рет тартып қалған жеткілікті. BMW i3S деген нұсқасы бар, ол жарты секундқа жылдамырақ, және 1,5 миллионға қымбат. Айтпақшымдан бағасын айттым ба? 20 миллион теңге. Момақандай көрінетін i3 жолда 2 литрлі TFSI мен 2,5 литрлі Camry мамалат жібереді. Естеріңізде ма? Көлікті сатуға және сатып алуға ең ыңғайлы мобильді қосымшы Колеса Гейзі. Машина электр қуатымен жүрген соң бұл дыбыс шығармайды. Сол үшін дамыған мемлекеттерді электрокарлардың дыбыс шығаруына міндеттейді мемлекет. Неге бір кісі телефонмен сөйлесіп келе жатыр, мен тіпті байқағанда жоқ, естімейді. Дос, былай тұршыш! Абайла! Плюстар жайында айтайыншы, i3-тің жылдық салығы 0 теңге. Колодкасын 100 000 шақырымда бір-ақ рет ауыстырасың. Қуаттау 500 ақ теңге тұрады. Мына ақшаға бұл процесті 10 рет қайталайсың. Ал ең бастысы, Геленвагенде отырған жігіттер шымбұлаққа шыға алмай тұрғанда қасынан фух етіп өте шығасың ғой. Range Rover электрлі. Геленваген электрлі. Tesla. Sanyon електрлі. Tesla электрлі. Бұл жерге шыққан машынан бәрі электрлік кетеді ғой, құдай ау. Аэропорт, кездесу мен қоштасу, мүмкін емес достасу, шығарып салшы. BMW i3 қала аралық жүріске арналмаған. Бұны қуаттау проблема болғандықта, Алматы, Астана сияқты ірі мегаполистерде айдауға болады. Құдайға шүкір, ақпаннан бері 100 жаңа станция пайда болды. Егер сізде AirFit деген функциясы бар карта болса, машинаңызды бітіп 2-3 сағатқа қуаттауға қоясыз. Мінекей, мынандай карта. Абоненттік құны ай сайын 9000 теңге. Ух! Ал мен әзірше кофе ішіп келейін. Машина қуаттала берсін. A few moments later. Шіркін, қазақтың намысы мен рухын оятатын осындай чарджер болса ғой. Тоққа салып қалған кезде көзі шайдай ашылатын. Жарайды, жігіттер, тақырыптан ауытқып баратырмын. Электромобильмен қазақтың кең байтақ даласын аралау мүмкін емес, өйткені елімізде станциялар аз. Бірақ Алматы мен Астана аралығында әрбір 150 шақырым сайын қуатты орталықтар болады дейді, бірақ бұл сөз жүзіндегі проект қана. Болашақта іске асып жатса, әрине жақсы болады. Уақыт болса сәл қалды, біз жасадық таңдауды. Кене тұру баспанна, жаңбыр жауды. Машина көлік иесіне және айналадағыларға көңіл күй сыйлайды.
біздің халық онсызда тұнжырап өмірі қабағы қатулы ғой. Мынаны көрген кезде жадырап жайнап шыға келеді. Мұнысы маған қатты ұнайды. Шаршатпайды машина, бір сөзбен айтқанда. BMW i3 премиум көлік саналады. Бірақ оның премиумдығы қымбат детальдардан емес, экологиялық материалдарынан білінеді. Салонның материалдары кенаф талшығынан жасалған. Ол не біледі, Google-дан сұрасам, мынау екен ғой. Ал мынау жігіттер карбон. Машинаның батареясы ауыр болғандықтан инженерлер көлікті барынша жеңілдетуге тырысып, капсуланы карбоннан жасаған. Бұл формула бірден келген технология. Ал сыртқы панельдері пластик. BMW i3-тің философиясына қанық болу үшін 2 апта уақыт былай жеткілікті екен. Қалада дүкен араласаңыз, сауда орталықтарына жиі барсаңыз, заттарға орын жетеді. Мына жерде. Шеткі қалталарында жүк салғыш сыйымдылығы 300 литр. Қараңыздар, адамға да, затқа да орын жетеді. Бір сөзбен, i3 нағыз қалалық көлік. Қыстың аязында кейбір телефондар қатып дұрыс істемейді ғой. Электромобильмен де тура сондай жағдай. Бұның батареясы деградацияға ұшырайды. Мен қазір көліктің минустар жайында әңгіме қозғай бастадым. Бұның батареясы 10 жылда тозып кетеді. Сосын инженерлер жолмен үйкеліс қатты болмасын деп жіңішке дөңгелек орнатқан. Көлемін қараңыздар. 155-70R19. Велосипедтікінен сәл үлкен ғой. i3-тің алдыңғы қақпағын ашқанда әдетте мынандай көрініс. Қуаттау сымы бірден көзге түсетін. Мынаны көтеріп қалған кезде инвертор мен пештің суыту сұйықтығына арналған торсықтар, ал терезеге шашатын судың қоймасы мынау. Суытты толтырасыз да жүре бересіз. Май ауыстырмайсыз. 100 мыңдап жүре бересіз ғой. Бас қатырмай ештеңеге. Рекуперация туралы тағы айтқым келіп тұр. Таудан түсіп бара жатқан кезде көлікті бір аяқпен басқарасың ба? Газ педалін басқан кезде көлік жылдамдық алады да, жіберген кезде өзі баяулап энергия жинайды. Кинетика деген өзі карма сияқты нәрсе ғой. Біреуге жақсылық жасасаң Құдайдан қайтады, жамандық жасасаң да алдыңнан шығады. Мынандай кішкентай машина үшін аспасы тамаша, бірақ Tesla Model 3-пен салыстыруға келмейді. Екеуі әртүрлі электролигада. Субсидия жайында әңгіме қозғайыншы. Евразиялық экономикалық одақта электромобильдерге салынатын кедендік баж салығы жойылды. Бұл тұтынушыларды ынталандыру мақсатында жасалған уақытша нәрсе, келер жылдың аяғына дейін. Енеге толықтай алып тастамасқа сол салықты? Евразиялық экономикалық комиссияның мәліметі бойынша былтырғы жылы одақтас мемлекеттерге 300-ақ электромобиль кіргізілген. Бұл түкте емес. Ана Европа елдерін, Ақшты, Қытайды қараңыздар, олар субсидия жасап жатыр. Мысал, Германия азаматы электромобиль сатып алатын болса, мемлекет оған 30% ақшасын қайтарып береді. Бізде де сондай бастама көтерілмеді ғой. Құр әңгіме болып қалды ғой, Бұл көлік қоршаған ортаға зиян келтірмейді. Онысы рас. Енді бәріміз жаппай электромобильге мінейік деп популистер сияқты сөйлеуіме болар еді, бірақ өзіміз боқтың ортасында өмір сүріп жатырмыз ғой. Көшеде келе жатсақ, кәмпиттің қапшығын жерге тастаймыз, үй салсақ, материалдың қалдығын сайға төгеміз. Көлдер мен өзендерді ластап біттік. Ал Еуропа елдері таяу жылдары бензинмен жүретін көліктерге тыйым салмақшы. Ал біз болсақ, інжу маржан Алматымызды қыста тұншықтырып, электр қуатын алу үшін көмір жағамыз. Қай ғасырда өмір сүріп жатырмыз? Болашақ ұрпаққа тіпті таза ауада қалмайтын болды. Ойланайық. Өзгермеді бұл күн, өзгерістер мүмкін. Ертең болар шыда, уақыты келгенде. Өзгермесек бір түн, соңы болар бәлкін. Болашақ сәбиге қалдырдық біздерне. Мезгіл мейірімсіз, қуанышың таусылды.
қайың ағашта соқыр. Тебя снимай, лапета! Меня рельс снимать на язык? Посмотри, посмотри.